Сәлем баршаңызға. Бүгін түйе сүтінің адам ағзасына пайдасы жайлы ақпарат беріледі. Арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Түйе сүті қант диабеті, бүйрек, асқазан ауруларына пайдалы. Ол адамның иммунитетін көтеріп, ауруы бардың кез келген сырқатын емдейді. Ең бастысы, көптеген аурудың алдын алады. Сондай-ақ Маңғыстау облысындағы түйелер жантақ деп аталатын шөппен қоректенеді. Түйе сүті жоғары бактерицидті қасиетімен ерекшеленетін бірегей сүт өнімі. Түйе сүтін ішек-қарын жолдары мен жүрек-қан тамыр жүйесі аурулары кезінде емдік профилактикалық емдеуде қолданылатын бірден-бір емдік диеталық өнім болып есептеледі. Сусамыр ауруын бақылау және алдын алу орталығының зерттеу мәліметтері бойынша дүние жүзінде бір тәулік ішінде сусамыр ауруынан 144 адам, бір ішінде 52.560 адам дүние мәлім болды. Сусамыр ауруының асқынуы нәтижесінде қан тамыр аурулары, инфаркт, инсульттан жыл сайын 5000 адам қайтыс болады. Бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша 2050 жылдары дүниеде әрбір екінші адам қант ауруына шалдығуы ықтимал. Қазақ халқы әманда 4 түлікті қасиетті санап, олар жайлы түрлі ертегі, аңыз әфсаналар ойлап тапқан. Малсыз өмірлерін көз алдарына елестете алмайтын. Себебі мал оларға жесе тамақ, кисе киім, жол жүрсе көлік болды. Ал бүгінде заман мүлде өзгерді. Ет жеп қымыз ішпесек те өмір сүре алар жағдайға жеттік. Германияға барған бір апамыз ем алу үшін санаторийінде жатыпты. Ол жерде алғашқы күннен бастап күніне 3 рет шұбат беріледі екен. Сонда әжейдің, әй, шұбаттан басқа берерлерің жоқ па деген сұрағына шұбат 1000 түрлі ауруға ем деген жауап қайтарылыпты. Әй, сол шұбат ауылда да бар емес пе, бәленбай 1000 шақырымда артқа тастап сол үшін келдім бе деп әжеміз елге оралады. Шұбаттың қадірін жете білетін еуропалықтар қазір оны қанша қымбат болса да өнімін түйе өсіретін елдерден алады. Ал түйе үнемі құмды, сортаң жерлерде жүреді. Түйе сүтінің құрамында кальций, мыс, темір, магнезий, мырыш секілді микроэлементтермен қатар фосфор, күкірт бар. Қазақ шұбатты түрлі өкпе ауруына пайдаланған. Шетелде оны 3 уақыт онкологиялық ауруларды емдеуге қолданады. Ем болатын аурулары. Шұбат түйе сүтінен дайындалатын сусын. Шұбатты бір қорландырып алады да, одан әрі ешқандай аштықсыз ашта береді. Дәстүрлі қазақ қоғамында шұбатты торсықта немесе ағаш күбіде ашытқан. Ол бір тәулікте өз бабына келеді. Шұбатқа арналған торсықты түйе мойнағынан жасайды. Шұбат ашытқаннан кейін оны адамға берер алдында шайқап көпіршігін жақсылап араластырып сұнады. Түйе сүті бұл түлік суды аз пайдаланғандықтан майлы болып келеді. Қуаты мен дарулық қасиеті қымыздан кем емес. Қымызда 499-528 кал болса, шұбатта 789-991 кал болады. Шұбат құрамында май, әр түрлі витаминдер мен тұздар көп болады. Бие сүтінің пайдасы адамдыкімен бірдей. Әдетте түйенің сүтін қайнатып стерилдейді. Өйткені түйе сүтінен адамға қандайда бір ауру жұғуы мүмкін. Ал жылқының сүтін дәл бұлай тазаламайды, және оның өті болмайтындықтан мұның қажеті де жоқ. Осылайша жылқы сүтінде адамға қажетті барлық микроэлемент сақталады. Қымыз онкологиялық ауруларға ем. Бие сүтін ішкен адамның тік шегі ғана емес, бауыры да толықтай тазарады. Бұдан өзге асқазанның ойық жарасы, аллергия, туберкулездің ашық түріне және онкологиялық ауруларға ем. Осы орайда Дүйсенбек Ыбыналиев 3-4 жыл бұрын өзіне қымыз сұрап келген әйелдің оқиғасын айтып берді. Әйелдің ауруы әбден асқынып кеткен. Дәрігерлер емдеуге келмейді деп ауруханадан үйіне жіберген. Десе де әйел үмітін үзбей 2 жылдай бие сүтін ішеді. Осыдан кейін ауруынан бір жола тайғады. Міне сіздерге осындай керемет ақпарат берілді. Арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер.